Қадірлі отандастар, Ұлабайдың 75 жылдық мерейтойы және 10-шы тамыз Абай күні құтты болсын. Осынау дүбірлі мерекеге орай ұлы ақынның қан сонарда бүркітші шығаданға атты өлеңін назарларыңызға ұсынайын, қабыл алыңыздар. Қан сонарда бүркітші шығаданға, тасқан түлкі табылар аңдығанға, жақсатпен тату жолдас бір ғанибет ыңғайлы ақшам киім аңшадамға, салаң етіп жолықса қайтқанызы, сағадан сымбындағы үш шалғанда, бүркітші тау басында, қағу шойда, іздің бетін сөйтіп, аңдағанда, томағасын тартқанда бір қырымнан, қараңғыс көз көріп, самғағанда, төмен ұшсам, түлкөріліп құтылар деп, қан көз қайқанға, шықты аспанға, көре тұра қалады қашқан түлкі, құтылмасын білгесін құрғашқанға, аузын ашып, қоқақтап, сын қайрап, ол да талас қылады шыбын жанға, қызық көрер көңілді болсаңшылар, шабар жерін қарама шығылғанға, қырық пышақпен ұшыңдап тұрған түлкі, о дағы осал жау емес қырампанға. Қанап құйрық суылдап сықырады, көктен қыран торғалап құйылғанда, біреуі көк, біреуі жер тағысы, адам үшін батысып қызылғанға.